Эй, сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан Қаламия. Достар, видеоны атауынан оқығандарыңыздай, бүгін біз дейтін шықпаған влогты көретін боламыз. Негізінде шын айтсам, бұл влог емес, бұл мен телефонымда қалып қойған қызықты видеолар. Қазір солармен сіздермен бөлісетін боламын. Қызықты болады деген ойдамын. Мұнда достар ютуберлерде болады, в общем, қызықты болады. Лайктарыңызды басыңыздар, арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар, шайларыңызды алып келіңіздер, астарыңызды дәмді болсын. Ал біз давайте достар, кеттік. Ал давайте достар, видеоны көрейік. Ее, достар, блин, ютуберлар кездескен кезде ғой. Бізде влог түсіріп қойық. Я, достар, қараңыздар, мынау дейтін Нур Channel, мында мистер Прикольчик отыр, Бержан, мистер Прикольчиктің досы, Женя, Рамазан, Рома жүр мында. Я, достар, шынымен де солар, қараңыздар. Я, міне. Нур Channel Рамазанға бірдеңе түсіндіріп жатыр. Айфон. Не түсіндіріп жатыр? Бірдеңе түсіндіріп жатыр, короче. Кім білмейді достар, біз дейтін жазда ютуберлермен жиналған болатынбыз, жалпы осы Алматыда. Бұл деген Москва деген торговый центр, егер де білетін болсаңыздар, жазып кетіңдер, жалпы Алматыда тұратындар білу керек. Влог па алдың ғой? Влог па дейді. Бәріңе сәлем, сендермен бірге мен Нур Channel. Бүгін біздер дейтін ютуберлермен кездесіп жатырмыз. Короче, не істейміз, Нұрлан айтсай сөйлесе, братан, сен влогың ғой деп. Короче, Нур Channel менің влогыма контент жасап беріп отыр. Артына қарасаң достар, прикольчик қарандаршы, как будто, блин, прикол болып кетті мына, қарандаршы, как будто я не в пределах деп тұрған сияқты, короче. Жалпы Нұрмұхамед, яғни Нур Channel, өте керемет адам. Шын өмірде кездескен кезде маған ұнады. Осы кезде біз бірінші рет кездестік Нур Channel мен Алматыда, осы жазда болған. И шын айтсам, өте керемет жігіт, жақсы сөйлестік. Содан кейін естеріңде болса, мен дейтін Нур Channel-ды видеоға шақырған болатынмын. Біз дейтін Майнкрафт түсірген болатынбыз. Ішінде даже Айшуақта болды, Дейлинде болды. Барлығымыз, короче, Нур Channel-ға YouTube хаусты үй салдық. В общем, достар, білетті шығарсыздар деген ойдамын. Ал давайте жалғастыра берейік. Че там, мынау машинаға обзор түсірейік. Да, качество шамалы енді, достар. Толстая машина. Рахмет. Короче, достар, бұл дейтін Нур Channel машинасы емес, бұл дейтін далада біреудің машинасы. Соған қатысы жоқ, обзор жасап отыр. Подписчиктер қоймайды енді, подписчик осы енді. Қалай, ноутбук көрініп отыр ғой. Көрініп отыр, нормально. Телефон осылай түсіреді, достар. Айфон болса да качествосы онша емес та. Или мен телеграмға жібергенсің, качествосы жаман болып кетті ма? А, содан сияқты меніңше. Жақсы, мейлі, құрсыншы. Түсіріп кетесің ба? Мен түсірейін ба? WhatsApp-пен жібересің. Али кезетсің ба дейді. Бұл жай ғана әзіл болды. Джонисің ба? Джонисің ба? Нұрлан Қаламовпын. Есіп жатқан жоқсыздар да, достар? Дауыс жай шығып жатқан жоқ па? Нормально шығып жатыр ба? Қашан GTA түсіресің? Міне, опа! Москваның алдында отырық бәріміз. Ох, мында уже баха қосылды. Яғни Экей Бақытжан, ана хоррор түсіретін Бақытжан ғой, білетін шығарсыздар. Кстати, достар, алдағы уақытта Бақытжанмен видео шығу керек, егер де мен қателеспесем. Егер де барлығы жақсы болса, Бақытжанмен бір керемет реакция видео шығады. В общем, күтіңіздер. Бұл жігітті барлығыңыз білетін шығарсыздар. Бұл дейтін Темірлан болады, баяғы ескі блогер. Қазір әрине YouTube-та видео түсірмей кетті, бірақ алдағы уақытта негізі ораламын деп тұр. О, Рамазан, Нур Channel, бәріміз бір жерге отырып. Иә. Айтайын ба достар, соңында қалай аяқталған, біз бұл жерден ештеңе алған жоқпыз, соңында просто тұрып кеттік те тайдық, короче. Өйткені ешкімге ұнаған жоқ, білмеймін неге екенін. Тағамдар. А бұл дейтін кім екенін білесіздер ме? Бұл дейтін Айшуақ. Я, достар, бұл дейтін Айшуақ. Біз дейтін Айшуақпен тоже жазда кездескен болатынбыз. Айшуақ келген болатын Алматыға. И Айшуақ маған сразу хабарласты, Нұрлан, Алматыға келдім, короче, шығасың ба деп. И мен сразу шықтық, біз мегада кездестік. Мынау дейтін Салам Бро сияқты да, біз Салам Брода отырып тамақ іштік. Кішкене бір қуып кетіп тұр арасында видео, достар, мән бермеңіздер, окей? Шашын дарандыс, достар, ужасный болып тұр да. Қысқа шаш үйлеспейді екен маған. Айшуақ екеуміз бургер жеп жатырық. Айшуақ бүгін күліп жатыр. Качество мән бермеңіздер, достар. Опа, міне Айшуақпен фотоға түстік. Айшуақ әкесімен сөйлесіп жатыр, білмеймін бірдеңе алып қалып кетсін деп жатыр ма, тағы бірдеңе. В общем, сондай бірдеңе болды, есімде жоқ, уже не болған. ВК-да жібере сал бағанағы фотоны дейді. Короче, керемет. Ох, мынау уже қыс басталып кетті, уже қар жауып кетті, көріп тұрғандарыңыздай. Мәссаған, мына қар дейтін өте керемет, кстати, мен. Жо, реально әдемі екен бұл. Иә, реально әдемі. Әдемі, базар жоқ. Базар жоқ, әдемі. Кәдімгі реально. Қараш қалай әппі әдемі, е-мое. Все, ары қарай уже ютубта болмайтын сияқты. Ары қарай тек қана өзім түсіремін видеоларды. Әшірек өміз қыста. Че там, кеттік пе? Осы қыс, достар, осы қыс. 2022-нің қысы.
Бірақ 21 декабрь сияқты, бірақ ну. Алматыда, қыста. Айлы, ноябрь ма? Қысын уже екінші рет көріп отырық. Екінші рет көріп отырық үшінші. Ну, сайтсам, аяқта қыс кәдімгідей. Қыс сияқты кен. Қыс дейтін, қыс сияқты кен. Қалындығы. Керемет логика. Аяғым батып отыр ғой кәдімгідей да тау. Міне әлішер жүр, әлішерде тоже қарды түсіріп. Жоқ, қара қараны шыққандай аппы деймін. Как будто бір қар көрмеген жабайлар сияқтымыз, бірақ шын айтсам. Ұшын ғой енді. Атырауда да тоже қар жауады. Атырауда шын айтайын, мен атырауда тұрам ғой енді, я атырауда. Атырау дейтін туған өлкем ғой, бірақ атырауда шын айтайын, соңғы жылдары мынандай қар болған жоқ, сол себепті мен дейтін кәдімгідей мәз болып отырмын ғой мына қарға. Просто бірақ соңғы жылда қараны ше, даже машинаны кәдімгі толықтай басып кеткен қар. Қар аз жауып жатыр қар. Базар жоқ кәдімгі. Кішкене жауады да әдемі еріп кетеді сразу. Алматыда ондай болмайтын шығар деген ойдамын. Алматыда базар жоқ шығады қар. Бізді кісі айтты, та жоқ кетті қар. Алматыда. Еба, достар, мынаны қараңыздар. Еба деп атын. Короче, я бұл влогта да шынайтын достар, мен YouTube-қа түсірген жоқпын. Сол себепті ішінде біртүрлі сөздер бар. Мән бермеңіздер. Мен шын өмірде шын айтсам, достар, бұғауыздың түрін айтамын. Я, достар, сіздерге мойындап жатырмын. Мен шын өмірде шамалы былай боқтаймын. Бірақ видеода барынша боқтамауға тырысамын. Өйткені сіздерге ұнамайтынын білемін. Сол себепті өзімнің сөзімді ұстауға тырысамын барынша. Кеттік. Кәдімгідей қар дейтін кәдімгі тоқтамай жауып жатыр, жауып жатқан. Бірақ бұғауыз боқтамай да сөйлей аламын жалпы. 3-4 сағат жауып жатқан сияқты, уже тоқтамастан или одан да көп сияқты. Короче, екіден бері жауып жатқан сияқты, қайда күшті жатыр, білмеймін, неше сағат онда. Короче, бір жерге бара жатырық біз әлшер екеуміз. Қар жауып жатқанда үйде отырудың орнына біз дейтін көшеге шығып кеттік. Жалпы маған қар жауған ұнайды деп сұрап жатқан шығарсыздар. Короче, бір шаруалармен, вообще бір шаруалармен жақындарыма барып жатырмын. Есімде бар қаяққа барғаным. Короче, мен дейтін бір жақынымның үйіне барған болатынмын. Бір затты алып кетуге, сол себепті шықтым. Иә. Негізі жалпы салқын болды осы күні, есімде бар, мен қатып қалдым. Жаман қатып қалдым осы күні. Барлығына сәлем, достар. Сіздермен Луан қалам және Әлшер. Короче, бүгін достар менің бірінші күнім. Бүгін бірінші рет мен тренажерге баратын болдым. Иә, достар, мен тренажерге жазылған болатынмын. Сразу бір жылға алып қойдым. Бірақ қазір, достар, шамалы, қазір енді қайтан барып бастадым, бірақ январмен барған жоқпын. Январ демалыс болды мен үшін, өйткені январда неше түрлі заттар болды. Бана білесіздер ғой, неше түрлі митингтер болды, одан кейін анау болды, мынау болды, соның кесінен бармай қалдым январ. Енді осы февраль әлі барып бастадым. Осыған дейін шын айтайын, бір ретке барған жоқпын тренажеркеге, ешқашан тренировкаге серьезно қабылдаған жоқпын. Әрқашан да үйде айналысатын болдым, отжимание деген заттармен. Үйде ма? Үйде айналыспайсың ғой? Редко там, жылына бір екі рет шығар. Соңғы кездері, достар, что-то тренировка желание шығып кетті. Енді бүгінгі күннен бастап баратын боламын. Қазір, достар, видео түсіретін боламын. Качка болу керек қой, качка. Не шығатыным, ал кеттік. Тренировкаға өз заттардың бәрін алып алдым. Киімдер сатып алған соң кәдімгідей солып кету керек, бірақ. Иә, су алып жүріңіздер. Тренажерге баратын болсаңдар. Кеттік. Че там спортик? Мынау дейтін, иә, спортзалда. Бірінші рет келген күн, бірінші күні. Біреу қарап отыр ар жақтан. Е-мое. Так, мынау жүгіріп жатырмын беговой дорожкаде. Неге түсіріп жатырмын мынаның бәрін білмеймін даже. Мына сторисқа түсірген сияқты мынаның бәрін. Короче. Е-мое. Надо қарата, достар, тусы көрдіп тұр ма не мынау? Не мынау, достар? Короче, миында ойлайсың ғой, нормально тартылып жатқан бормын деп. Сырттан қараңыздар, қалай көрінеді бұл. Ужасный көрінеді реально. Наразы дамбалым түсіп жатыр ма не мынау? Не мынау, нұрлан? Еще қалай тартылып жатыр. Короче, достар, я опыт жоқ. А, кстати, достар, мынау дейтін митинг кезде, я, достар, біз уже январға оралдық, уже жаңа жыл өтіп кетті. Мынау дейтін январда, мына митинг кезде мен әдейі түсіріп алдым, мында қараңыздар, жарылыстардың дыбысы шығады, жайлап қараңыздар терезеден. Қараңыздар, тыңдаңыздар. Короче, байқадыңдар ма? Бір жарылыстың дыбысы шықты, соны түсіріп алдым мен терезеден. Міне, короче, митинг кезде бұл уже ары қарай. Давайте қарайық бұл қызықты видеолар. Бұларды шын айтайын, достар, мен YouTube-қа түсірген жоқпын. Бұл видеоларды чисто өзім үшін түсірдім. Білмеймін, достарыма жіберу үшін түсірген сияқтым тек қана. Бірақ қазір осыны влогқа салайын деп жатырмын, сіздерге қызықты болсын деп. Енді сіздер мен достарымсыңдар ғой, енді сіздерге көрсете аламын. Қараңыздар. Продукт алуға кетіп жатырық. Пайда болдық уже. Продукт алуға кетіп жатырық, өйткені үйде дым тамақ қалған жоқ. И білесіздер ғой, кешке қарай комендантский час болып жүр, яғни кешке қарай мүлдем шығу болмайды. Таңертең тек қана шығуға болады, заттарыңды алып аласың. Сол кезде түсірген видео, ну. Рек магазиннан қазір. Көшеде адам жоқ қой, короче. Короче, барлық магазиндер жабық. Ашық магазиндердің бәрінде толпа очередь. Дұрыс. В общем, реально апокалипсис.
Не айтасын. Короче, сондай кезде видео түсіргенім ба, апокалипсис кезде. Жалпы қаланы түсірген қызық сондай уақытта, өйткені адам жоқ, и адамды көші тұман болып тұр. В общем, атмосфера реально қорқынышты болды, соны түсіріп алайын деп шештім видеоға. Жопа. Жопа. Бірінші рет көріп тұрмын. Коронавирустан кейінгі үлкен событиялардың бірі. Иә. Келісемін. Короче, реально. Хотя біз продукттар алдық, картошка, шетірлі. Иә, біз алып алдық, үлгердік әйтеуір алып. Әшіден наличка болды, 5000. Әлшеден наличка болды, айтпақшы, иә, 5000 болды әлшерде. Менде бүкіл ақшалардың бәрі Каспида тұрды. Короче, менде наличка мүлдем болған жоқ. Болды, бірақ мен оны кейін ғана тек байқадым, менде болғаны. Оған дейін менде болған жоқ деп ойлап жүрдім, короче. Наличка болды. В общем, осылай. Осындай кезде ғана түсінесің ғой, наличка деген керек зат екенін, шын айтсам. Паркта бірде бір адам жоқ. Иә, паркта адам жоқ. Біз шығармыз, короче, кетіп бара. Бұл дейтін Әл-Фараби көшелері. Бар енді адамдар, которые жүріп жатқан тоже, бірақ көпшілігі білмеймін ондай. Тоже заттар іздеп жүрген болар біз сияқты. Біз нан іздеп жүрміз. Короче, иә, көшеде адам жоқ, бұл қызық болды шынымен де. Мына қызық емес енді, қалай айтсам болады. Наличка бірдеңе тапсақ. Жақсы бар еді негізі, иә. Необычный болды деп айтып болады. Алматы дейтін. Еще туман-туман, кәдімгідей. Магазин деген ондай продуктовый сияқты. Иә, бұл видеоларды жалпы YouTube үшін түсірген жоқпын. Походу кешегі взрывтардан кейін осындай погоданың несі не істеп кеткен сияқты, ұмытып кеткен сияқты. Иә, туман болып кетті, кәдімгі қатты. Машиналар өте сирек жүр негізі. Всегда пробка болады. Иә, пробка болады, бірақ короче, өтіп жатырық. Походу нан таба алмадық, нан вообще барлық жерде жоқ екен. Нан жоқ, иә. А магазиндер. Короче, біз дейтін блинчик пісірдік пе? В общем, сондай бір нанға ұқсайтын бір деңелерді пісіріп, соны жедік әйтеуір соңында. Көпшілігі жауып, магнумда жауық, бәрі жауық, короче. Иә, жасамайтын сияқты, сол енді көтті қысып үйге барайық. Көтті қысып үйге барайық дейді. Жалпы негіз дұрыс айтады жігіт, көтті қысып үйге бару керек, өйткені мынандай кезде негіз пайда жүруге болмайды. Қанша жерден таңертең болса да, қанша жерден әует болса да, ең бастысы үйде отыру керек. Осындай кезде өйткені далада не болатынын білмейсің сен, өйткені далада неше түрлі банағы мародерлар жүрттеді. Иә, достар, бұл Алматы. Егер де білмесеңіздер, мен Алматыда тұрамын қазіргі уақытта. Сол себепті далада жүру өте қауіпті болды, өйткені сол кездері далада неше түрлі мародерлар, бұзықшылар жүрді. А то қазір міне бірдеңеге тап болармыз. Приключениеға. Дала дейтін Silent Hill. Қуып жатырмын мына жерде. Silent Hill деп жатырмын. Қуып жатырмын. Ютубер жасамай жатыр мені, просмотрлар құлап жатыр кәдімгідей. Ну иә, дұрыс айтасың. Түнде қосты статистиканы. А, ютубты қосты кеше түнде. Қарасам 200 мың просмотр тек қана. 200 мың просмотр деген общий просмотрларды айтып тұрмын 48 сағатта. Ну типа андай общий просмотрлар тек қана 200 мың. Менде обычно 300 мың болатын еді. Простел кәдімгі. Доход дүм жүріп жатқан жоқ. Иә, достар, шынымен де солай болды. Доход дейтін түсіп кетті, барлығы түсіп кетті. Ютуб аз ақша төлеп кетті. Білесіздер ме, январда вообще прям реклама жүрмей қалды ма ютубта. В общем, барлық ютуберлер январда аз ақша алды. Точно уверен, шын айтайын, барлық ютуберлер январда аз ақша тапты. Өйткені Қазақстан бойынша ютубта реклама мүлдем жүрмей қалды видеоларда. Соның кесірінен январда барлығы аз ақша тапты. Даже мен де аз ақша таптым. Енді айтпай қояйын қанша тапқаным, өйткені ол заттарды айтуға болмайды. Бірақ шын айтайын, достар, менің өзімнің бір целім бар. Каждый ай сайын осындай ақша тапқым келеді деген. Сол цифрға даже жетпей қалды, шын айтсам, өйткені январда өте жаман болды, өте жаман ай болды. Бірақ ничего, достар, біз барынша қызықты видеолар түсірдік январда. Бабл Квас, мен шын айтсам, достар, енді ақша үшін түсірмеймін ғой, тек қана былай көңіл күй үшін де түсіремін. Өзіме ұнайды жалпы видео түсірген. Сол себепті шын айтайын, ешқандай өкінбеймін. Зато, достар, осы айда, зато январда біз керемет көп подписчик жинадық. Сонымен қатар 300 мың тіркелушіге жеттік. Бұның өзі де керемет. Әлшер маған бірден көрсетіп жатыр телефоннан. Иә, әдемі кадр көрсетіп жатыр. Silent Hill қара деп тұр ғой бүгін, короче. Бірақ интернет жоқ, қалай қараймыз? Интернет жоқ, иә. Менде короче хотя бы бір жақсысы компьютерде ойындар бар. Far Cry үшін ұнадым ғой. Короче, митинг болып жатқан кезде мен Far Cry үшін ұнадым. Тағы да басқа ойындардың бәрін ойнап шықтым. Бір кезде интернет қосқан кезде сразу ойындар жазып алдым. Ескі ойындар, күшті күшті өзіме ұнайтын ойындардың бәрін жазып алдым да ойнап кайфовать еттім. Біз еще фильм қарадық, там острый козырьки қарадық. В общем, әлшеде жазып алдым, менде жазып алдым. В общем, қызық болды, негізі айтсам, ондай атта ішім пысқан жоқ менің. Құлаждатса одан кейін прокси деген келді телеграмда, 10 минуттық. Әйтеуір қатты ондай іш пысып кетті точно. И сосын сетті жасап тұрған сияқты бұлдерге соға аламыз, жазбай аламын. Иә, телефонмен де сөйлестік. Достарым бәрі звондап шыққан соң. Сияқтым мен. Бірақ доходым қиналады енді.
Айлығым түсіп отыр. Иә, достар, мен доход туралы көп айтамын, өйткені шынымен де мен дейтін ютубермін ғой, енді ютубпен жұмыс жасаймын, сол себепті оны заттар тоже ойлау керек. Әйтпесе оны заттарды ойламайтын болсам, қалай тұрам мен Алматыда? Квартираға төлеу керек, анаған төлеу керек, тамақ алу керек. Шымарин, достар, доходты ойлау керексің. Любой адам, достар, доход төлейді. Любой адам жұмыс жасаған кезде өзінің ақысын ойлайды. Сол себепті мына жерде мен де соны ойлап отырмын. Мен ютубпен сөйдім енді, поэтому кайф. Ай, түсіндіріп отырмын. Зарплата тұрып қалды, короче. Иә. Мен жаманы. Әдейі бір аптаға дейін созылмайтын шығар деп ойлаймын енді бұл қойня. Екі үш күн созылса, жақсы болар еді негізі. Иә, сол бір аптадай созылды ғой, где то содан кейін әйтеуір қойылды. Соған рахмет, әйтеуір бір апта созылғанына, барлығы әйтеуір жақсы болып кеткеніне мен әрине қуаныштымын. Ал жақсы достар, осымен көріп болдық. Осы видеоларда сіздерге қызықты болған шығар деген ойдамын. Иә достар, білемін соңғы жағы қатты қызықты болмаған шығар. Енді соңғы жағында өзімнің влогтарым чисто былай түсірген, телефонмен түсірген влогтар. Сапасы енді әрине достар өте керемет емес. Жалпы бұл видеоларды мен дейтін негізі шайсам YouTube-қа түсірген жоқпын. Жалпы просто өзім үшін түсірген болатынмын. Соңында бірақ сіздерге көрсетейін деп шештім. Жалпы бұл қызықты идея болып көрінді маған. Сіздермен бірге отырған қалам, келістік кесеміз. Сау болыңыздар.